Алғашқы ақпарат кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгертіп, оның әрі қарай өркендеуіне жол ашатын азаматтар қаламызда көп ақ. Кәсіпкерлерді қолдау бүгінгі таңда мемлекетіміздің басты міндеті болып тұр. Осы тұрғыда телеарнаға келіп, кәсібін бастаймын деген азаматтарға себет етін жарнама туралы тілшіміз Олжас Тілес отырғатады. Телеарнаға жарнама беруге келген қала тұрғынының жарнама мазмұнын оқып, бейнеүзік етіп көрсетуді ұйғардық. Бізді елең еткізгені, келешекте тұрмыстық қызмет көрсету орталығы болатын нысанның жері, оны пайдаланам деушілерге алғашқы 7 ай мерзімінде тегін беріледі екен. Бұл орталық болашақта халыққа қызмет көрсетуге арналған. Төмендегідей нысандар: жабық базар құрылысын, автотұрақ, көгалдандыру, абаттандыру, қойма және жеміс-жидек секторының құрылыстарын қамтиды екен. Құжаттары жер телімін пайдалануға рұқсат беруге тиісті жауапты мекемелердің келісілген анықтамаларымен заңдастырылған. Жер телімі жобаланатын нысанның сипаттамасын сәулет талаптарына сай, базар алаңы 4 гектар аумақты алады, айналасы қоршалған, жеріне толығымен семен төселген. Бұл орталықтың басты тиімділігі айналма жол, қос құрықты жалғайтын ғаламдық жоба, батыс Еуропа, батыс Қытай жолының бойында орналасқан. Демек, келешекте бұл маңызды нысанның қызметін тек қала жұртшылығы ғана емес, шетелдік жүргізушілер мен жолаушылар да пайдаланатыны анық. Құрметті түркістандықтар, қала қонақтары, батыс Еуропа, батыс Қытай дәлізінде орналасқан Жібек жолы базарына шақырамыз. Алтайға тегін сумен, электр жарығымен және көлік тұрағымен қамтамасыз етілген. Құжаттар 100% дайын. Болашақта жабық сауда орталығын саламыз. Жалпы бұл базарды Алтайға 6 ай мерзімге тегін беру себебіміз халыққа көрсеткен көмегіміз, аяғынан тік тұруына жәрдеміміз. 2015 жылы наурыз айынан бастап базар құрылысын бастаймыз. Келіңіздер, көріңіздер. Телеарнаға келген бұл маңызды жарнама әрі ұсыныс қолынан іс келетін, кәсібін ашып шаруасын дөңгелетемін деген әрбір азаматқа тиімді екені сөзсіз. Елбасымыз 2014 жылдың 2 сәуірінен 2015 жылдың 1 қаңтарына дейін елімізде шағын және орта бизнес субъектілерін тексеруге мораторий жарияланғаны белгілі екені тағы бар. 7 ай тегін мерзім ішінде нысанды пайдаланушы кәсібін жүргізіп, аяғынан тік басып кетуіне ешкім кедергі жасамайтын кезде, яғни дер кезінде жасалған жарнамадан алушы да, жарнама жасаушы да ұтылмайтыны анық. 7 ай тегін мерзімге болашақта тұрмыстық қызмет көрсету орталығы болатын нысанды пайдалануға ұсыныс жасаған жарнама беруші азаматпен хабарласамын дегендер болса, экранда көрсетілген ұялы телефон нөмірін жазып алып, байланысуларына болады. Бұл номер сондай-ақ телеарнаның жүгіртпе жолында да беріліп жатыр. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.